Қаласы, нөмір 77-ші мектеп гимназия, 3 А сынып оқушысы Амангелді Мансұр. Қыз, Абай Құнанбаев. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген ақшыр айтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіліксе, қар жауып мазамды алды. Бурадай бұрқ сарқ етіп толтанғанда, алты қанат ақ қорда үй шайқалады. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдай алмай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, титығы қыруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр. Малшыларым, қор қылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер. Ұйқы өлтірмес, қайрат қыл, бос қамалды. Ит жегенше Қондыбай, қанай жесін, құр жібер мына ант ұрған кәрі шалды.